Биыл облыс орталығындағы 68 көшенің жолдары жөнделеді. Бұл шамамен 75 шақырымды құрайды. Облыс әкімі Нариман Төреғалиев шаһардағы құрылыс жұмыстарының барысын тексеріп, жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар жүктеді. Шолохов көшесінің жол құрылысы толықтай аяқталып, жалпы ұзындығы 4,5 километр жол пайдалануға берілді. Жолды деген енді халықтың көптен сұрап жүрген жолы. Сырымдатып мен Шолоховтың қиылысындағы екі жағындағы анау треугольниктер жұмыс жасап жүр. Сосын Құрманғалиев Шолоховтағы Сергей Төлейіннің жолы. Осы жерде үш қиылыстағы жаңағы треугольниктер не істейсіздер? Оларға қазір жоба істетіп жатырмыз. Мына әрбір участокке біздің сол жердегі бизнес қайтайын деп тұр. Мына мынандай жоба, мынандай фирма бар, келіп бәрін жасап береді. Әр қайсы бізге не істеп берсе, озеленение, көгалдандыру, өзіміздің жергілікті инвестор бар, сол істеп береміз деп отыр. Жөндеу жұмыстарынан кейін бұл жолдың ені едәуір кеңейді. Екі бағытта үш жүру жолағы жасалынған. Қазіргі таңда қалған жұмыстар, мынау жолдың жиегіндегі освещение жұмыстары, жарықшам жүргізу, светофор жұмыстары қалып отыр, және тротуар жұмыстары, жаяу жүргіншілердің жұмыстары, сол жұмыстар қалып отыр. Октябрьдің соңына дейін аяқтауға тырысамыз. Облыс әкімі жауапты тұлғаларға қалған жұмыстарды жедел әрі сапалы атқару бойынша нақты тапсырмаларды жүктеді. Қыркүйектің аяғына дейін бітіріп, жолды ашу керек деп едік, оған үлгердіңіздер. Біз қазір қазан айының басы ғой, басымен аяқтадыңыздар, мен рахмет айтамын бұл үшін. Бірақ әлі де жанындағы қалған жұмыстарды біз аяқтауымыз керек. Келесі жылы жалғасатын жұмыстарымыз бар. Бұл екі жылдық жоба, сондықтан биыл сіздер былай айтқанда негізгі жұмыстардың бәрін аяқтадыңыздар, сондықтан үлкен жұмыс, мен түсінемін бәрін. Ең бастысы біз халыққа мынау жүріп тұруына жолды ашып бердік. Ал Деркөл кентінде биыл жалпы ұзындығы 26 шақырымнан астам жол жөнделді. Қазіргі уақытта 1,5-ға жуық адам тұратын Өскен ауылында қызу жұмыс жүріп жатыр. Ветелке ауылындағы Қымыз және Райымбек Батыр көшелеріндегі учаскелерді қайта жаңарту аяқтала келді. Мына жол, Өскенге қарай келе жатқан жолды, онда келесі жылға салынды. Жасап береміз тұр. Көрдіңіздер ғой жолдың жағдайы қандай екенін. Соны бақылауға алыңыздар, келесі жылы ұмытпай жасауымыз керек. Сонда біз мына жақтың жолдарын бәрін жабамыз, солай ма? Освещениеде бізде бөлек подрядчик, қазір олар бастап кетті. Местный организация ТОО «Луч Азии» деген. Ал Ануш құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі облыс орталығында жалпы ұзындығы 7 километр болатын жол құрылысына қатысты бірнеше жобаны жүзеге асыруда. Оның алтауы Зачаганск кентінде. Аймақ басшысы алаңдардағы жұмыстардың барлығын бірдей қарап шықты. Құрылысты келесі жылға қалдырмай, басым бөлігін биыл аяқтауды тапсырды. 4 проекта завершается в этом году. Биыл 4 жоба аяқталады. Олар Дауылбаев, Сәтбаев, Аққозы және Саратов көшелеріндегі жол құрылысы. Жер ұйық, Баянсұлу көшелері келесі жылға қалады. Биыл аяқталатын жұмыстарды мамыр айында бастап, ақшаның болмауына байланысты уақытша тоқтаттық. Қыркүйекте қайта басталды. Қазанның аяғына дейін толық бітіреміз. Сондай-ақ өңір басшысы Урал-Саратов тасжолының бойында салынып жатқан тынымбақтың жұмысымен танысты. Бұл жобаның құны 650 миллион теңге. Құрылыс шілде айында басталған. Келесі жылы толықтай аяқталады. Аллеяның ұзындығы 3 шақырымды құрайды. В основном будут воркауты детские. Стрит воркаут, балалар ойын алаңы болады, түрлі мүсіндер мен орындықтар қойылады, жарық шамдар орнатылады, қоршаулар қоямыз. Сонымен қатар мына жерді сумен толтырамыз, ол үшін үш су ұңғымасы салынып жатыр. Шаһарда жолдардың жалпы ұзындығы 615 километр болса, соның 150 километрі жөндеуді қажет етеді. Биыл 68 көшенің 75 шақырым жолын салу жоспарланған. Қазіргі уақытта 24-ті аяқталған, тағы 9-ы жыл соңына дейін пайдалануға беріледі.
қазір қалдымызда мемлекет басшысының қойған тапсырмасы бар. Қала тұрғындары үшін барлық жағдай жасау. Ол жаяу жүргіншілер болсын, жол жаңа көлік қозғалысына жаңа жағдай жасау. Одан қала берсе жарығымыз бар, суымыз бар, жылуымыз бар. Осы 3 жылдың ішінде жылына 70 километрден кем емес жолдар жасап, осы барлық қаланың жолдарын бітіру тапсырып отырмын. Оған тиісті қаражатты біз жаңа табатын боламыз. Жаңағы аралап шыққандағы мақсатымыз осы. Енді қалған жаңада әлде біраз жұмыстар бар, әлде біраз мәселелер бар. Оның барлығын әрине бір күндік мәселе емес. Біз 2029 жылға дейін өзіміз жоспар бекітіп алдық. Қаланың ары қарай дамуы және қаладағы манағы айтылған жылу, су, электр жарығына қатысты жұмыстардың барлығын 2029 жылға дейін бекітіп алдық. Біз алаңдамай отыруымыз керек. Одан бөлек Зачаған кентінің тұрғындарына арналған жаңа тыным бақ салынуда. Ағымдағы жылы кент аумағында 9 жоба жүзеге асады. 10 шақырымды құрайтын 10 көшенің жолын жөндеу жоспарланған. Өзтүрікпен Баласағын көшелерінің жолы жөнделіп, ел игілігіне берілді. Жұмысшылардың әрқайсысы өз міндетіне жауапты. Алыстан қарағанда көз тартатын жол кент келбетіне көрік қосатыны сөзсіз. Жерұйық көшесінде төселіп жатқан жаяу жүргіншілер жолының бүгінгі кейпі қарқынды. Қазір таңда бізде жұмыстар қарқынды жүріп жатқан Жерұйық көшесі. Бұнда жалпы ұзындығы 1 километр 570 метрді құрайды. Бұнда бұл нысан ауыспалы болып табылады. Бізде қазір таңда жаяу жүргіншілер жолын салу жұмыстары көзделіп, жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы жолдың өзін салу, асфальттау жұмыстары 2024 жылы толықтай аяқталатын болады. Енді жоба бойынша бізде сол жаяу жүргіншілер жолы, жаңа көше қиылыстарына су ағар құбырлар қарастырылады және қоқыс алаңдары жоба бойынша қарастырылған. Енді бір жобаның жүзеге асу мерзімі 3-4 айды құрайды. Жаңа жобаға сәйкес ол белгіленген мерзімі сондай. Енді жалпы жүзеге асып жатқан жобалардың құны бізде 1 миллиард 300 миллионды құрайды. Жалпы қазіргі таңда қарастырылып тұрған қаражаттың сомасы шамамен 800 миллиондай қазір қарастырылып тұр. Осы қаражаттың аясында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мердігер мекеме қызметкерлері атқарып жатқан құрылыс барысы кент әкімдігінің бақылауында. Саяжай тұрғындары көгілдір отынсыз қалуы мүмкін. Өйткені олардың кейбірі газ желісіне заңсыз қосылған. Күз келіп күн суыта бастады, жылыту маусымы басталғанға дейін бұл мәселе шешімін табуға тиіс. Бұл жайт әуежайға апаратын жол бойындағы саяжайларға қатысты. Жыл өткен сайын бұл аумақта жаңа үйлер бой көтеріп тұрғындар саны да артып келеді. Алайда барлығы бірдей тиісті заң талаптарын сақтамай келеді. Жеке компания серіктестіктер арқылы көгілдір отын желісіне қосылып алғандар да бар. Еш құжат рәсімдеместен мұндай фактілер өте көп, есесіне негізгі құбырдағы газдың қысымы кемеген. Вопрос в том, что там уже идет как на дачах. Саяжайларда газға қосылу еш қадағаланбайды, үздіксіз жалғасып жатыр. Газ аймақтан рұқсат алмаған, қосылу құжаттары да жасалмаған. Менің қабылдауымда саяжайлардың тұрғындары болды. Оларға газ беруші кәсіпорынның өкілдері келіп, құбырдан ажыратылатындығы туралы ескертпе жасаған. Газдан ажыратудың басты себебі сол жерде салынған үйлердің еш құжаттарының болмауы. Яғни жердің үйдің мемлекеттік актісі да, техникалық паспорттары да жоқ. Мұндай нысан заңсыз деп танылады. Негізсіз құрылыстың көп екендігін және иелерінің жеке компаниялар арқылы газға қосылып алғандығын саяжай төрағалары да растайды. Лицензия алып алған мекеме кәсіпорындар баршылық, олар газ аймаққа хабарласпайды, келет, қосат. Әрине ақысына, көрдім, сұрадым, газға қалай қосып жатырсыңдар деп. Бұдан соң тұрғындар тұтынған газ үшін төлем жасауға есеп шоттарын алу үшін бірнеше айлап күтеді. Жылу беру маусымының басталуына санаулы күндер қалды. Тұрғындар жылы үйде қыстағылары келсе, шұғыл түрде тиісті құжаттарын рәсімдеуге тиіс. Абонент бірінші кезекте техникалық құжат алуы керек. Ол үшін олардың иелігіндегі жылжымайтын мүліктер растайтын құжат, техпаспорттың және жеке куәлігінің көшірмелері қажет. Яғни барлық рұқсатты құжаттар. Алайда саяжай иелерінің қолдарында бұл құжаттар жоқ. Сол себепті заңсыз қосылған абоненттер ажыратылады, бірақ олар қайтадан қосылып алады.
салынған құрылыстың тиісті құжаттары түгел болса ғана газға қосылуға болады. Мемлекеттік органдар бұл мәселе бойынша тұрғындарға сәйкесті қызмет көрсетуге, құжаттарын жинақтап, рәсімдеп беруге дайын. Ендігісі тұрғындардың өздеріне қатысты. Қаламызда тазалық айлығы бастау алды. 30-шы қыркүйек 21-ші қазан аралығында Орал қаласы бойынша санитарлық-экологиялық айлық өткізу жоспарланған. Санитарлық-экологиялық айлық барысында қала аумағын, өзен жағалауларын жаппай тазарту, абаттандыру және ағаш отырғызу жұмыстары жоспарда. Ортақ іске бизнес нысандары, кәсіпорындар, еңбек ұжымдары, тұрғындар бір кісідей қатысады. Қаланың тазалығы бәрімізге ортақ, сондықтан бас шаһардың келбеті мен тазалығы сәйкес болуы маңызды. Ортаны таза ұстау әр азаматтың парызы. Жаз бойы облыс орталығында бірнеше аулалар абаттандырылды. Тынымбақтар мен спорт алаңдары бой көтерді. Мұның барлығы да тұрғындар үшін жасалынып жатыр. Алайда әлі күнге бұл іске немқұрайлы қараушылар да бар. Өздеріне тиесілі аумақтар тазартылмаған, бұл әсіресе құрылыс нысандарына қатысты. Оларға ескертулер берілді, тиісті тазалық абаттандыру жұмыстары жүргізілмесе айыппұл арқалайтын болады. Көбінің айналаңызда қоқыс, шөп, ағаш отырғызылмаған, яда отырғызған кейбір ағаштар шыныменде ешқандай суда, басқа да витаминдер ештеңе берілмей, ол ағаштар шыныменде өліп жатыр. Сондықтан арнайы бүгін сіздерді шақырып, мына алдағы болатын осы бір айдың ішіндегі сенбілікте құрметті достар, мекеме басшылары, сіздермен бірге осы Оралды әдемі жасау үшін бірнеше жұмыстарды атқаруымыз міндет. Шахар аумағын тазалау, абаттандыру және көгалдандыру мақсатында алғашқы жалпы қалалық сенбілікте мемлекеттік қызметкерлер мен студенттер тұрғын үйлердің аулаларын тұрмыстық қалдықтардан, құрғақ бұталар мен жапырақтардан тазартты. Алғашқы сенбілік кезінде қала аумағынан 364 текше метр қоқыс қалдықтары шығарылған. Оған 20 техника жұмылдырылды. Сенбілікке қала әкімі Мейіржан Сатқанов пен мемлекеттік қызметшілер атсалысты. Алғашқы тазалық жұмыстары 10-шы шағын аудан Жылаев ауылы бағытындағы тас жолдың бойы. Ет комбинат ауданы Ружейников пен Гагарин көшелерінің аумағында жүргізілді. Құзырлы мекеме қызметкерлері мен студенттер қураған шөптер мен шашылған қоқыс қалдықтарын жинап, арнайы техникамен тасып әкетті. Кәсіпкерлер және үлкен ұйымдар өздерінің территорияларында, өздерінің аумақтарында, басқа да бюджеттік мекемелер өздерінің аумақтарында тазалау жұмыстарын жүргізетін болады. Одан бөлек алдағы апталарымызда ағаш отырғызу науқанын жалғастырамыз. Өзіңіз білетін осы көктемгі жыл басында 3000-ден астам жаңа түптер отырғызған болатынбыз. Одан бөлек таза жағалау акциясы, яғни аталған акция науқан аясында қаламыздың өтетін 3 өзеннің арнасының бойымен осы тазалау жұмыстарын жүргізетін боламыз. Тазалық жұмыстарымен қатар облыс орталығын абаттандыру жұмыстары да белсенді жүргізілуде. Шаһарда 500-ден аса аула бар. Оның 200-ге жуығы абаттандыруға жетеді. Биыл жергілікті бюджет есебінен 38 үйдің айналасы көгалдандырылып, балалар ойын алаңы мен стрит-воркаут жасалған. Абаттандыру жұмыстары жылма-жыл ұлғайып өсіп келеді. Соның ішінде биылғы жылы 38 ауланы абаттандырып жатырмыз. Бұл жылма-жыл жүретін жұмыстар. Жылма-жыл осылай 50-ге жуық ауларды абаттандырып отырсақ, мұнда алда 3-5 жылдың ішінде бүкіл ауларды абаттандыруға ыңғайымыз бар. Бұл дегеніміз жаңағы бүкіл Оралдың әрбір шағын ауданында аулалар абаттандырылып жатса, халық үшін де, ел үшін де, біз үшін де игісі болар еді. Тазалық табалдырықтан басталады, сондықтан қоршаған ортаға жауапкершілікпен қарау әрбір азаматтың басты міндеті. Сондықтан шаһар басшысы тазалықты жанына серік еткен оралдықтарды алдағы сенбілік шараларына белсенді қатысуға шақырады. Өңірде заңсыз қатты тұрмыстық қалдық үйінділері өткір мәселеге айналып отыр. Абаттандыру бағытында жауаптылар тырбанып тазалық айлықтарын өткізгенмен нәтиже көңіл көншітпейді. Қала іргесінде кезекті заң бұзушылық анықталып, жою жұмыстары жүргізілді. Аталған мәселе тек біздің өңірде ғана емес, жалпы ел аумағында өте өзекті. Мемлекет басшысы да жаңадан тағайындалған экология министріне бұл бағытта нақты міндеттер жүктеген еді. Жыл басынан бері рейдтік іс-шаралар барысында 270
74 аумағы анықталып, оның 163-ші тазартылған. Жауапкершіліктен жұрдай жандардың бұл әрекеті әсіресе қалаға қарасты кенттерде азаяр емес. Стихиялық күл қоқыс орындары, Зашаған кентінде, жаңағы осы Деркул кентінде, Круглозерный кентінде, Желаев аумағында кентінде барлық жерлерде анықталып отыр. Себебі бұл көрінбейтін осындай дала жерлерде көбінесе. Қарыш сапары жылына 3-4 рет ұшып, космо мониторинг жасап, осы облыстарымызда стихиялық күл қоқыстар табылған жерлерін мәлімет беріп отырады. Былтыр 300-ін үстінде болды. Негізі азайып келуін келе жатыр. Сол мәліметтер арқылы біз шығып анықтап, қай жерде екенін жергілікті атқарушы органдарға беріп отырамыз. Деркөл іргесіндегі бұл аумақ бірнеше рет тазартылғанымен нәтиже көрінбейді. Кент әкімшілігі техника жұмылдырып, тау болып үйілген күн қоқысты жинады. Жыл басынан бері 5 дерек тіркелген. Тұрмыстық қатты қалдықтарды қалаған жерде жайрата салғандар айыппұл арқалаған. Өзіміздің мамандар анықтады, яғни осындай ірі көлемде жинақталған мусорлардан әртүрлі мысалы чектер табу, немесе әртүрлі жазбаларды табу арқылы, номерлерді табу арқылы хабарласып, қандай организация екенін біліп, соларға бару арқылы сондай деректер болды. Олардың кінәлі тұлғаларды анықтап, манағы жергілікті полиция бөлімімен оларға айыппұлдар салған, яғни оқиғалар болды біздерде. Шаһарда басталған санитарлық экологиялық айлыққа жауапты құрылымдар тұрғындарды күн қоқысты белгіленген аумаққа төгуге және сенбіліктерге белсене қатысуға шақырады.